Ел президенті жолдауын облысты Қазақстан Халық Ассамблеясының мүшелері ерекше ықыласпен қабыл алды. Қасым-Жомарт Тоқаев елдегі тіл мәселесіне тереңірек тоқталып, болашағын отанымызбен байланыстыратын кез келген азамат қазақ тілін үйренуі тиіс деді. Жаһандық тұрақсыздық жайлап, сын-қатерлер төнген тұста біз өз бағдарымызды жасадық. Бұл тұрғыда этносаралық татулық пен бірліктің маңызды рөл атқаратынын айтты. Менің ойымша біздің еліміздің мықты жері ол халқымыздың бірлігі мен келісімім бүгінгі күнге дейін сақталып келе жатқан. Енді бұл жерде этнос өкілдерінің еліміздің дамуына қосар үлесі сол бірлікті, келісімді әрі қарай көзінің қарашығындай сақтауға атсалысу. Қасым Жомарт Тоқаев призывает весь народ Казахстана. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев жолдауында қазақ халқын бірлікте, татулықта өмір сүруге шақырады. Біздің күшіміз Қазақстан халқының бірлігінде. Білім саласын дамытып, жастарды қолдап, салт-дәстүрлерімізді насихаттап, оларды құрметтеуге үйретуіміз керек. Біз қонақ жай халықпыз. Қаншама жылдан бері біздің халқымыз тыныштықта, бейбіт күнде өмір сүруде. Президент жолдауында маған қатты ұнағаны, барлық Қазақстан тұрғындарын қазақ тілін үйренуге шақырғаны. Осы елде туып өскен біз мемлекеттік тілімізді білуіміз қажет.